Қостанай облысында нодулярлы дерматит вирусының таралуы мүмкін. Осыған орай 400 мыңға жуық төрт түлікке екпе жасалады. Қауіпті ауру бүгінде көрші Ресейде белең алып барады. Індет мас арқылы малға жұғады екен. Бірақ адамға қауіпті емес. Былтыр 100-ден астам ірі қарада тері қабынуының алғашқы белгілері анықталған. Кешенді емдеу шараларының арқасында инфекция ауыздықталды.